Көп жасаған қария, ақылы теңіз дария, мол өнеге сөзі бар, сөзі соқпақ сөзі нар дей отыра, 1 қазан қарттар мерекесімен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Қарттарым, сіздерге Алла саулық берсін, денсаулық, ауызбірлік бола берсін. Тап таза, абыройлы болғаныңды қазіргі ел билеген жастар көрсін. Мерекеңіз құтты болсын, ата, апа! Көкіректен жыр төгілмей жата ма? Зейнетіне жеттіңіздер өмірдің, кенеліп бір ілтипатты батаға. Құрметті менің қарияларым, сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге мықты денсаулық, қажымас қайрат тілеймін. Аман болсын басыңыз, ағар болсын шашыңыз, шөгере сүйіп әлі де жүре жүрсін жасыңыз. Қарты бар үйдің қазынасы бар. Бізге және өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа сіздердің өмір жолдарыңыз өнеге, еңбек жолдарыңыз үлгі. Сіздерге ашық аспан, зор денсаулық, отбасыларыңызға бақыт, береке тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын!